Барлықтарыңа сәлем, жақсыларым, сенімен бірге мен, Фрэнни Кейт. Бүгінгі видеода атақты қазақ летсплейщиктерінің бірі Алтабақан Family мүшесі Нони KZ превью қалай жасайды деген сұраққа жауап беріп және көрсететін боламын. Осы үшін 1000 лайк жинауға болады емес пе? Лайк басып тастаймыз. И кеттік. Так, Нони KZ каналына кіреміз. И мына соңғы видеодағы превью ұқсастық жасайық. Бізге игровой момент керек. Так, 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 так. Видеодан бір моментті скриншоттай алайын. Игровой момент дайын. Екіншіден стрелка керек. Гуглдан стрелка іздейміз. Стрелка дайын. Photoshop ашамыз. Full HD жұмыс орнын ашамыз. Игровой моментті қоямыз. Цветокоррекция. Так, мықты. Стрелканы аламыз. И фон өшіреміз. Мінекей дайын. Франи, Франи, стрелканың түсі қызыл, ал Нониді сары ғой. Ол да сөз болып па? Осылай керек түске өзгерте саламыз. Принцип бір. Әрмен қарай өз фантазияларың. Мен мысалға шамалы цветокоррекциямен эффект. Так, видеоны лайк бас, превью шаблон 1000 лайк жинағаннан кейін ала аласыздар. Немесе өздеріңіз видеоны қарай отыра қайталап көріңіздер. Видеоны осы жерге дейін көрсең, комментке Нони KZ деп жазып кет. Сол арқылы мен сенің топовый немесе топовый екеніңді біле аламын. Арнаға тіркелмеген болсаң, подписаться кнопкасын басып, қоңыраушаны басып кет. 1000 подписчикке жеткізіп тастайық. Сенімен бірге болған сенің сүйіктің Фрэнни Кейт. Келесі кездескенше. Сау.